Жаңа жылдық мереке қарсаңында Семей қаласының арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету орталығында «Қарттар біздің асыл қазынамыз» атты мерекелік концерт өтті. Іс-шаран Семей қаласының белсенді жастар ұйымдастырды. Толығырақ сюжетте. Семей қаласының арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету орталығы 53 жыл бойы жұмыс істеп келеді. Орталықтағы қариялардың көңіл-күйін көтеру үшін жаңа жыл қарсаңында концерттік бағдарлама ұйымдастырылды. Шара барысында жергілікті әртістер өнер көрсетті. Сонымен қатар балалар мен белсенді жастар өз өнерлерін, яғни әсем әндері мен билерін орталықтағы қызмет алушыларға арнады. Бұл концерттің мақсаты апа-аталарымыздың көңілін көтеру, жаңа жыл қарсаңында сол кісілерді құттықтау, және де мына өсіп келе жатқан біздің жасөспірімдерімізге үлгі өнеге ретінде осы концертті өткізуді жөн көрдік. Және де бұл біздің арнайы осы ата-апаларымыздың сұранысы бойынша ұйымдастырылған концерт. Алдағы уақытта біз Семей жастары блогерлері болып осы бір 3-4 адам осы концертті біз ұйымдастырып жүргенбіз. Алдағы уақытта біз басқа да ұйымдарда концерт өткізу жоспарда бар. Арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету орталығында барлығы 155 адам тұрады. Орталықта 18 жастан асқан адамдарға көмек көрсетіледі. Ең үлкені қазір 96 жаста. Айта кету керек, мекемеде осындай іс-шаралар тұрақты түрде өткізіледі. Все хорошо, концерты там часто приходят дети. Бізде бәрі жақсы, концерттер жиі ұйымдастырылады. Бұл өте қуантарлық жайт. Орталықтағы қариялардың көңіл күйі көтеріліп қалды. Себебі концерттер жақсы өтті. Бұл жерде біздің өзіміздің көркем өнерпаз орталығымыз бар. Бұрын мен өзімді ол бағытта сынап көргемін, ал қазір тойларда ән айтамын. Осы үйде болғаныма 20 жыл болды. Мұнда барлығы жақсы. Біз сықылдығына мүгедектерге барлығы условиясы бар, түгелі бар. Мен өздерім келіп концерттер жатыр, көріп тұрсыңдар. Бұндай концерттер қыс бойы болады. Балалар келіп жатыр, мен қуанамыз керек балаларды көргенде. Біздің ол болашағымыз ғой. Жаңа жылдарың құтты болсын, халқымыз аман болсын. Барлық біз сықылдың мүгедектерге барлық условия жасап жатыр, еліміз аман болсын. Ұйымдастырушылардың сөзінше, бұл шара басқа да мекемелерде жалғасын табады. Шара соңында Семей қаласының жастар атынан арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету орталығына бағалы сыйлықтар табыс етілді. Аслан Ертісбаев, Жұлдызай Маратқызы, Малика Мұхтарова, Ертіс Көшерхан, Семей телеарнасы.